Сәлем, балақай! Таң атыпты ғой. Менің атым Ая. Бүгін менімен бірге сөздер айтып үйренетін боламыз. Балалар, мен суға бара жатырмын. Су, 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 қайталаймыз. Балалар, табиғат қандай тамаша! Бұл мен итім, мынау гүл. Кәне, бірге айтайықшы: ит, ит, гүл, гүл. Балалар, ал мынау тас, анау тау. Бірге қайталайық: тас, тас, тау, тау. Балалар, ал мынау шөп, анау тал. Бірге қайталайық: тал, тал, шөп, шөп. Анау күн, мынау ара. Қане, айтамыз: күн, ара, ара. Балалар, түс болды. Түскі асымды ішейін деп жатырмын. Дастарханда тұрған ас шай, бұл сүт. Сендерді таныстырайын. Балалар, қайталаймыз: шай, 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 нан, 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 май, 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 сүт, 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 құрт, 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 бал, бал, бал. Қараңдаршы, түн болды. Аспандағы ай қандай әдемі! Ай, ай, ай! Қайталаймыз: түн, түн, түн. Балалар, жарайсыңдар! Бүгін күнделікті өмірде қолданатын сөздерді айтып үйрендік. Келесі кездескенше сау болыңдар!